Шеше, класстастардан бар ма? Әйелдер, әйелдер. Бір еркек шақыршы класстастарынан ақа. Ішпейді, іше қуады. Бір еркек. Серік деген класстас. Серік деген класстасын ортаға шақырайық. Серік. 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 Шапалақ. Сәке. Той құтты болсын. Ей, мына мен бірдеңе айтайыншы. Мына класстастардың ішінде самый от души жүрген осы кісі бар ғой. Бір қошемет соғайықшы Серік ағамызға. Сәке. Так, енді Нұрзаттың достарынан кім бар? Нұрзаттың достарынан. Давай Нұрзаттың тойына 10 мың теңгеден бар. Кәдімгі әйелінен қорықпайтын, қорықса да білдіртпейтін. Кім? Дүйсенғали. Дүйсенғали. О, Абай, ана жаққа бар, Абай. Абай болсаң, Абай. Қол соғайық, давай. Абай. Жиендерден біреу шықсын. Жиендер. Бөлелерде. Кім? О, мына, мына жігіт. Қошемет соғайықшы, кеттік ортаға. Келе бер, келе бер. Бесеу. Енді нағашылардан бар ма? Нағашы жақтан кім бар нағашылардан? Кім? Нағашылардан. Нағашылардан бір жігіт. Кім? Әпше, жігіт деймін. Жігіт деймін. Жігіт. Стоп, ау. Қыз да болам, жігіт те бола беремін. Шапалақ қайда? В общем, қыз да болам, после обед еркек болам дей ма, бір бәле дейтін акция. Тұра, тұра берсін. 1, 2, 3, 4, 5. А, Нұреке, Рая, сіздер ана жаққа алысқа кетіп қалмаңыздар. Мына жаққа тұрайық, мына жаққа. Бірінші орынға 5 күнге 2 адамға путевка, демалыс орынға. Түлкібасқа. Ау. Кәс, кәс, чш. Бір шеттен таныс болайық. Болды, қояйықшы ана арақ, шарапты қояйықшы, пожалуйста. 1 минут назарды аударайықшы. Тө, мына атам тағы өтіп бара жатыр ғой. Нағашы атам ғой. Осы кісіге бір подарка берші. Подарка алмай отырмайын деп тұр ау атам. Берші бір подарка. Мынандай бір фото салатын атама бір шапалақ соғайықшы, а? Ата, билейсіз ба? Билейміз ба? О, атам биле. Жоқ. Атам билеймін дейді. Нағашылардың атынан өзім билеймін дейді. Айналып келесіз ба? Иә, иә. Қазір атам. Ата болды. Шш, білем, білем. Ал, мен қазір аттарын сұрайын, сіздер қол соғып отырыңыздар. Мына кісі енді батыстан кеп тұр, Атыраудан бір шапалақ соғайық ағайындар. Батыстан келген. Есіміңіз? Есімім Дүйсенғали. Дүйсенғали. Серік ағама шапалақ бар ма? Досы Абай. Вообще жастар не болды сендерге? Абай. Есімің? Нұрдәулет. Қай жақтан? Алматыдан. Жоқ, кім жағынан? А, жиенімін. Нұрдәулет. Сен Нұрдәулет емессің. Сен Нұрдәулетсің. Есіміңіз? Мейірман. Мейірман, жиенім. Мейірманға шапалақ ес. Мә, мына кісінің қазір шапалағын көресіңдер. Атыңыз? Венера Бай. Венера Бай. Кім? Мына подчинниктер, ана жаққа барыңдар бар. Подчинниктер, отойдите. Кім? Туғандар, туғызғандар, ұстап отырыңдар. Так. Вап. Қай жерден? Теміртау. Жаным. Аш екен. Так, қандай фрукты жақсы көресіз? Жүзім. Жүзім. Сәке? Мен алма. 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 Жоқ, басқасын айт. Алмұрт. Алмұрт. Киви. Осындай жүн жүн болмай ма алда? Киви. Құрма. Құрма. Банан. Банан. Әркім өзінің фруктыйына ұқсайтын бір-бір қыздан. Абай. Серік аға. Жиендер. Мынаны қара, мынаны қара. Венера. Так, сборный Атырау, сборный қай жақ боласың? Жетісай. Жетісай, сборный. Класстас. Ау? Класстас, класстас. Сборный класстас деген несін акция? Жоқ, сборный Атырау, сборный Жетісай, сборный Шымкент. Шымкент, сборный Сарыағаш. Сарыағаш, сборный Алматы. Алматы, сборный Теміртау. Екеуің күшті парасыңдар. Біреуің ақ, біреуің қара. Алыстан қарасаң, ден нош сияқты бар ғой кәдімгідей. Так, бірінші орынға 5000 теңге. Генеральный спонсор жігіт жолдас, дайындап қой. Ешкім жетісіп жүрген жоқ. Бірінші бастайтын биді Шымқала, Шымкент. Шапалақ соғайық, кеттік, Шымкент. Билейміз, сәке. Класстастар, класстастар қайда? Хоп! Ей, жаным! Құдай, Құдай. Болды, болды, болды. Күшті билеп жатсыздар ғой. Қазақ айтады, кішкентай шайнек тез қайнайды дейді. Бір шапалақ соғып жіберейік, ағайындар. Сборный Атырау. Атырау қайда? Атырау! Ей! Не дейді? Хап! Хап! Ескі әннің ырғағымен жаңа әлемді бастайын мен, 90-шы Бол, жылдары. бол, бол, бол. Бол. Ағамның мына үстіңгі жағы билейді екен. Аяқ жақ қозғалмай, үсті билейді. Нормально. Сборный Жетісай, Абай. Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай, Бол, бол, жұлқынып бол. бір билейік. Кім, не істеп жатсыңдар былай? Сөйлесіп жатқан сияқты. Жоқ, қалайсың, өзің қалай? Қашан қайтамыз, білмеймін қазір. Жиендер, Алматы, кеттік. Хей! Бол, бол. Рахмет. Білем, мынандай денемен қозғалу енді. Екінші жиен. Сарыағаш. Хоп! Хоп! Үзілген алмадайын жүзіңнен Рахмет. Кім? айналайын. Братан, музыканың ритмін білетін ғой, иә, сонда? Музыка бір жақта, өзі бір жақта. Қазір көресің, би мынандай болады. Теміртау, Вене. Қошемет! Бол, бол. Рахмет. Білем, мынандай денемен қозғалу енді. Екінші жиен. Сарыағаш. Хоп! Хоп! Үзілген Ей, молодец. Атам қазақ айтады. Айғырдың бойына қарама, пысқырғанына қара дейді. Бір шапалақ соғайықшы, ағайындар. Красавчик. Молодец. Венера тауыпсың. Мына нормальный банан ғой, ты чё? Күшті ғой. Ой, ойбай. Точно еркек сияқты бар ғой, қолын қысып жіберген. Венера қалай биледі? Енді мына музыкада кім онша билемейді, ойыннан шығып кетеді. Кім? Ичән, тамақ іштіңдер ма? Сок іштіңдер ма? Ан жаққа барыңдар, мен қанымды ішіп жатсыңдар бар ғой. Ан жаққа барыңдар. Барыңдар ан жаққа. Қорықпайды. Қорықпайды. Шымкент емес пе? Жастардың молодежный би начинает сборный Шымкент. Серік, класстастар қайда? Класстастар! Mamita, yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro. Todos los weekends ella sale a vacilar. Duro. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Dame más Рахмет. gasolina. Мына екеуі обой жабыстырып жатқан сияқты бар ғой. Так, ан жағын, мына жағын мен ұстайын, ан жағын сен ұста. Так, нормально, мына жағы нормально. Жоқ, тура осы музыканы қойшы. Тура осы музыканы Теміртау көрсетіңдерші, қалай билеу керек. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Ey. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale Ey. mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene es pa' que le den. Duro. Mamita, yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro. Айқай шу қайда? Duro. Todos los weekends ella sale a vacilar. Duro. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Como le encanta la gasolina. Ай, жандар, рахмет вообще. Ан жаққа барыңдар. Чай с молоком, бір шапалақ соғып жіберейік, ағайындар. Так, жиендер. Сарыағаш.